болсын, қадірлі көрермен, тікелей эфирде таң шолпан. Біздің қонақжай төрімізге мейманымыз келіп жайғасты. Өздеріңізге жақсы таныс. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі орталық филиал директорының орынбасары Әсел Төлеуғалиева ханым студиямызда қонақта. Әсел ханым, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Соңғы уақытта тұрғын үй құрылыс жинақ банкі бізді түрлі бағдарламалармен қуантып жатыр. Жаңалықтар өте көп. Өткен осы айдың басында ғана келіп бір сүйіншілі жаңалықпен бөліскен едіңіз. Енді айдың аяғында тағы бір ерекше жаңалықпен бөлісуге келіп отырсыз. Күні кеше сіздің парақшаңыздан, жалпы тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің парақшаларынан көзіміз шалды. Әскери баспана бағдарламасы іске қосылып жатыр екен. Енді осы бағдарламаның мақсат міндеті туралы айтып өтсеңіз. Үлкен рахмет. Әскери баспана бағдарламасы 2018 жылдан бастап өзінің істіне қосылған. 2018-2019 жылдары үш бағдарлама бойынша әскери азаматтарға төлем ай сайынғы төлем тұрғын үй төлемін алатын адамдарға арналған несие расталған болатын. Өз тарапымыздан біз оны автоматтандырып, рәсімдеп, жаңағы өнім ретінде шығарып ұсынған болатынбыз былтыр. Енді биыл мамыр айынан бастап, алдында айтып кеткендей, екінші жаңарту мақсатында жаңа бағдарлама жасаймыз. Ол бағдарлама басқа бағдарламаға қарағанда ерекшеліктері өте көп. Олардың бірі алғашқы жарнасы 15% болады. Барлық әскери азаматтарға төлем ай сайынғы тұрғын үй төлемін алатын азаматтарға арналады. Неге десеңіз, бүгінгі таңда көптеген әскери азаматтар жалға үй алып отыр. Оның ішінде көп балалы жанұялар да бар, жалғызбасты әскери азаматтар да бар, және де 2-3 балалы азаматтар бар. Алғашқы жарна 15 болады, және жылдық пайызы 8% болады. Бұл егер мысалға былтырда барлығы ресми баспана, әскери баспана сайт арқылы тіркеліп, олар өзі реттелген болса, ал бүгінде реттеу ішінке өтпейді. Әр азамат, әскери азамат өзінің сатып алатын мүліктің құжаттарын жинап, өзінің жаңағы ай сайынғы тұрғын үй төлемін алатынын растап, жанұясының құжатын реттеп, мамыр айынан бастап тұрғын үй құрылыс жинақ банкісіне келіп үй сатып алып беруге болады. Иә, шамамен бұл бағдарлама бойынша қанша азамат, қанша жанұя үйлі болады деп күтілуде? Біздің есебіміз бойынша, әрине, бұл біздің есебіміз бойынша шамамен 4000 жанұя өзінің жанұя пәтерін алады деп ойлаймыз. Бұл бағдарлама жыл сайын жаңартылып отырады, жаңартылған соммаға байланысты. Біз кеше есептеп көрдік, шамамен 2019-2025 жылдары 4000 отбасы өз пәтерінің иесі болады. Және де бұл бағдарламаға ауқымды түрде 50 миллиард теңге ақша бөлінетін болады. Осы бағдарламаға өте біз өзіміз қуаныштымыз. Неге десеңіз, былтыр көптеген әскери азаматтар өзінің жаңағы топтамасымен өте алмай қалған азаматтар болды. Енді осы биыл мамыр айынан бастап өз армандарының кілттеріне қол жетеді деген ойдамыз. Иә, өте жақсы екен. Енді несиелеу шарттары туралы толығырақ айтып өтсек, жаңа біз пайыздық көрсеткіштерді айттық, иә. Енді сол несиені алуға жаңағы ынталы адамдарға қандай талаптар қойылады? Яғни жас ерекшелігі, жұмыс өтілі, басқа да көрсеткіштер ықпал ете ме? Мысалға, былтырғы бағдарламаның айырмашылығы, биылғы бағдарламамен жаңағы еңбек өтілі есептелінбейді. Және де тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде жиналған депозитінің көлемінде есептелмейді. Ең негізгісі тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшысы болып табылу керек. Және де несие рәсімдеу салымшы, бүгіннен бастап салымшы болса да болады. Енді әсер етпейді. Бұл оңтайлы, өте оларға қолайлы шешім деп ойлаймын. Неге десеңіз, көптеген азаматшылар олар өзінің қоныс аударуына байланысты көбі өзінің уақытылы алғашқы жарналарын жинамаған уақыттар болды. Алғашқы жарнаны 15% көлемінде дербес шотқа салып, өзінің несиесін рәсімдеуге бастап кетеді болады мамыр айында. Несие сомасы қалай есептеледі? Несие сомасы шектеусіз. Шектеусіз. Ең бүгінгі кез, былтырға қараған кезде, былтыр мысалға әр адамның басына өзінің шектеулі сомасы болды. Және де былтыр ай сайынғы төлейтін тұрғын үй төлемі, мысалға ай сайын 4 балаға, 5 балаға сол сомма ай сайынғы төлейтін несиенің ай сайынғы төлемінен артық болмау керек еді.
Бұл ол жаңағы ай сайынғы алатын тұрғын үй төлемі, және де басқа да өзінің табыс көз түрлерін растай алады қосымша. Өте жақсы екен, демек, егер отбасында бірнеше адам жұмыс істейтін болса, ешқандай шектеусіз, кен көлемді пәтер алуға мүмкіндік бар. Енді пәтер жалғыз осы пәтер ғана болу керек па, әлде басқа да егер өзінің басында мүлкі болса, тұрғын үй болса, екінші пәтер ретінде алу мүмкіндігі бар ма? Көптеген әзіркері азаматтар, олар өздерінің әр уақытта қонса дорына байланысты, мысалға ауыл жақтарда үйлері болады, аудандық көлемдерде үйлері болады, ондай бар үйлер есептелінбейді. Немесе жарының атында үй болу болады? Жылжымайтын мүлік болуы ескерілген, бірақ біздің ең негізгі шарт ол бүгінгі таңда, бүгінгі күнде өзінің ай сайынғы алатын тұрғын үй төлемі бар болу керек. Ол мысалға тұрғын үй төлемі алуда ол оңай нәрсе емес. Ол өзінің растайды, үй жоқтығын растайды. Мысалға бүгінгі таңда ол Астана қаласын жұмыс жасап жатыр, ал үйі мысалға Батыс Қазақстан облысында бір ауданда болу мүмкін. Сондай-сондай жағдайларда бұның барлығы ескерілген. Сондықтан әр адамға оңтайлы өзінің жаңағы жанұяның себептеріне байланысты, табыс көзінің растауына байланысты, және тағы да басқа қолайлы шешімдер ұсынамыз деген ойдамыз. Енді барлық өңірлердегі әскерилер үшін бұл шарттар бірдей ме? Бірдей. Бұл республикалық ауқымды түрде өтеді. Мамыр айынан бастап, ресми түрде тағы да қосымша айтылатын болады. Шыны керек, ресми түрде менің есебімше біз Таң Шолпан бағдарламасы бірінші рет бүгін айтылып отыр. Бүгін немесе тағы да басқа күндері ауқымды түрде республикалық бағытта айтылады деп ойлаймын. Сол кезде барлығы ескеріліп, шарттар айтылатын болады. Содан кейін айтып кетейін өте маңызды. 2018-2019 жылдар аралығында былтыр біздер көптеген әскери азаматтарға өзінің несие алуға деген шарттары заңдастырылған болатын. Тізім бойынша жаңағы көп балалы жанұяға біріншіден, екінші кезекте оның жаңа еңбек өтілі, үшіншіден оның тұрғын үй құрылыс жинақ банкында жинақтау реттеу ақшасына байланысты өзінің ішара конкурс болған. Енді биыл сол конкурсына өткен адамдар, олар үш бағдарламамен өтті, 7-5, 6-20 және 8-20 бағдарламамен. Сол бағдарламамен өткен адамдардың барлығы 30-шы қыркүйекке шейін барлық өзінің документтерін рәсімдеп берілген несиені алуға тиіс. Одан кейін 30-шы күні 10-шы айдың барлық былтырғы рәсімделген несиелердің күші жойылып, несие беру жабылады. Одан кейін мамырда басталған жаңа бағдарламамен ғана жұмыс жасайтын боламыз. Ең жаңа қуанта кететін жағдай, былтырда көп бағдарламаның шектеудің ішінде әр бағдарламаға байланысты бірінші нарық ол құрылыс үй компаниялардан алатын, екінші нарық бұл бөлінген болатын. Биыл біздің әскери азамат өзінің қалауына байланысты бірінші нарықта ол жаңа құрылыс компаниялардан алатын үй, екіншіден екінші нарықта қолдан алатын үй, жер үй учаскаларымен, жер телімдерімен, және де үйді әлендіруге, ремонтқа деп айтамыз ғой, алуға болады. Өте жақсы жаңалық екен, расында да тек қана бірінші кезектегі баспананы ғана алу бұрын қарастырылса, қазір көлемі ұлғайтылған екен. Ауқымдалды. Ауқымдалды. Бұл үлкен жеңілдіктер береді деп айталамыз. Жеңілдіктемекші енді қандай категориялы азаматтарға, яғни әскерилердің ішінде де категориялар бар ғой, мәселен, мүгедек болуы мүмкін, немесе көп балалы болуы мүмкін. Кімдерге жеңілдіктер жасалады? Барлығында бір тараппен талаптар барлығына бірдей. Ең бірінші шарт жаңағы өзінің тұрғын үй құрылыс жинақ банкі салымшы болып танылып, 15% алғашқы жарнасына сала отырып, сатып алатын үйін тауып, рәсімдеп, несие беруге өзінің құжаттарын тапсырса, сол күннен бастап біз жұмысқа кірісуге дайынбыз. Өте жақсы, мен ойымша көрермендер үшін расында да жаңалық, қуантарлық жаңалық әрине болды, эксклюзивті жаңалық. Бүгін Таң Шолпанда ең алғаш рет әскери баспананың мамыр айынан басталатын екінші кезеңі туралы ақпарат беріліп отыр. Енді өтінімдерді қабылдау мерзімі қай уақытқа дейін? Мамырдың бірінен басталады ма? Және қай уақытқа дейін? Мамырдың бірі енді бізде демалыс қой. Мамырдың бірі демалыс болғаннан кейін жаңағы бүгін эксклюзивті сұхбат болып отыр ғой. Біз әлі күн бекіткен жоқпыз, бірақ мамыр айы деп бастан есептелген болатын. Осының алдында сіздермен сұхбат берген кезде де мамыр айы деп есептегенбіз. Бұл үлкен ауқымды бағдарлама болғаннан кейін
көптеген себептер бар. Ақша бөлінуі, немесе оны жаңа бағдарлама рәсімделуі, өнімді тудыруымыз керек. Өнім тудырғаннан кейін, тудырылған өнімге байланысты біздің өзіміздің ішкі жүйемізді системалық түрде автоматтандыруымыз керек. Оның барлығы бір үлкен таудың артындағы бір үлкен еңбек істеп жатқан. Сондықтан осы кеше біз жаңадан өнімнің ең негізгі шарттарын алдық. Енді автоматтандық, егер мамыр айында бастасақ, сол мамыр айының бірінші күндері бастап кететін шығармыз деген ойдамыз. Иә, өте жақсы. Біз осыған үміттенеміз. Алдағы уақытта, құрметті көрермен, қай уақытта өтінімдерді қабылдау басталса, сол күні біз сіздерге міндетті түрде Таңшолпан бағдарламасында хабар береміз. Енді сұхбаттың аяқталуына бірнеше минуттар қалды, бірақ бізге хабарласып отырған көрермен бар. Біз елеусіз қалдыра алмаймыз, сондықтан телефон қоңырауын қабылдайық. Әнуар есімді көрерменіміз желіде. Қай өңірден хабарласып отырсыз, сәлеметсіз бе? Қызылорда өңірінен хабарласып тұрмын. Қуаныштымыз. Пропискам Қызылорда алды да. Енді Астанадан мен пәтер ала аламын ба? Қызылордада пропискада тұрып, сіздердің банктарыңыз арқылы. Әнуар, сіз Қызылордада тіркеуде тұрсыз, бірақ Астанада тұрасыз ба қазір, дәл қазір? Жоқ, көшіп келу ойымда бар. Көшіп келу ойыңызда бар? Иә. Сіз әскерисіз ба? Әскери қызметкерсіз ба? Иә, әскери қызметпен сол ауыстырады деген жақында болжамдар бар, сол қалай болады деп білейін деп едім. Сізде тұрғын үй төлемдері сізге төлене ме? Иә, төленіп тұрады. Жақсы, сұрағыңыз түсінікті. Егер болашақтың сұрағы болса, бұл біздің жаңағы қоңырау шалған әскери азаматқа айтарым. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен дербес шотын ашып, 15% алғашқы жарнасын жинай берсін. Бұл бағдарлама ауқымды бағдарлама. Астана қаласына ауысқан жағдайда, Астанада бұның жылжымайтын мүлігі жоқ деп расталған жағдайда, ол өзінің құжаттарын тапсырып, тұрғын үй құрылыс жинақ банкісін Астана қаласындағы өзінің үйін рәсімдеуге мүмкіндігі бар. Мүмкіндік бар. Қызылордада үйі болғанына қарамастан. Қызылордада үйі болғанына қарамастан. Астанаға көшкен кезде оның Астана қаласында үйі жоқ қой. Иә, және төлемдер Астана қаласының жаңағы төлемдер міндетті түрде өзгереді ғой, себебі бір аймақтан бір аймаққа ауысқан кезде төлемнің көлемі де өзгереді, және де төлемге байланысты шарттар да өзгереді. Неге десеңіз, мысалға кейбір адамдар бұрын мысалға Семей қаласында үйі болып, қазір басқа қалада жүріп, қайтадан Семей қаласына барса, Семей қаласында оның жылжымайтын мүлігі болса, олардан мысалға ай сайынғы берілетін төлемдері азаяды, немесе жойылады. Көптеген өздерінің ішкі шарттары бар, соған байланысты. Оны келіп, Астана қаласында жұмыс орнымен және тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің бөлімшесіне келіп анықтау керек. Не дегенмен әрекет бастау керек, біріншіден әрекет. Көптеген мысалға бүгінгі таңда әскери азаматтар түсінбеушілігіне байланысты, немесе ұзақ уақыт көбі күткісі келмейді, сондықтан жаңағы нарықтан ұялып жатқан кездер болды. Енді бүгінгі таңда дербес шотына өзінің 15% алғашқы жарнап, жаңағы бағдарлама басталған кезде несие рәсімдеуге дайын болуын сұраймыз. Көп рахмет, Әсел ханым, студиямызға келіп жаңалықпен бөліскеніңізге. Алдағы уақытта да біз сізді сүйіншілі жаңалықтармен студияда күтеміз. Құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта тұрғын үй құрылыс жинақ банкі орталық филиал директорының орынбасары Әсел Төлеуғалиева ханым. Сұрақтарыңызға жауап алдыңыздар деген үміттеміз. Таңшолпан әрі қарай жалғасады, әдемі ән тарту етеміз. Қабыл алыңыздар. Рахмет.